Өзге де ақпараттарды тарқатайық. Бұрын ұзақ сапармен жететін Америка енді елден тікелей ұшатын бағытқа айналады. Қазақстаннан мұхиттың арғы бетіндегі алпауыт елге тікелей рейс ашылмақ. Бұл бастама алдағы 2 жылдың шаруасы болғалы тұр. Сондай-ақ Жапонияға да сапарлаудың сәті түседі. Токиоға әуе бағыты осы жылдың 4-ші тоқсанында іске қосылады. Бүгін үкімет отырысында көлік министрі осындай мәлімдеме жасады. Нұрлан Сауранбаевтың сөзінше, елдің авиация саласында маңызды жаңалық көп, бірақ шешімін табуы тиіс түйткілде аз емес. Салада толғандырған сан мәселе министрлер кабинетінде талқыланды. Әріптесім Кәмшат Мұхамеджан рет-ретімен баяндайды. Қазақстаннан Америкаға тікелей ұшу мәселесі соңғы жылдары жиі көтеріліп жүр. Әсіресе студенттер, кәсіпкерлер мен туристер үшін бұл бағыттың маңызы зор екені белгілі. Алайда бүгінде мұхиттың арғы бетіндегі алпауыт елмен біздің ел арасында тікелей әуе рейстері жоқ. ақш-қа жету үшін жолаушылар міндетті түрде транзиттік бағыттарды пайдаланады. Көптің көкейіндегі бұл келеңсіздік келер жылы нақты шешіледі. 2027 жылдың 2-ші тоқсанында тікелей әуе рейсі ашылады. Жаңа ғана баяндама жасаған Нұрлан Сауранбаев осылай деп сендірді. Ақпарынша қазірдің өзінде бұл бағытта шаруа ширақ көрінеді. Бұдан бөлек биыл қазақстандық авиакомпаниялардың жолаушылар ағыны 4 айда 4 миллион адамнан асқан. Бүгінгі таңда Қазақстан әуежайларының авиациялық қауіпсіздік деңгейі 95,7, ал авиакомпаниялардың қауіпсіздік деңгейі 82%. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша Қатонқарағай, Зайсан және Кендірлі қалаларында әуежайлар салынуда, сондай-ақ Арқалық әуе айлағы қалпына келтірілуде. Транзиттік ұшулар тұрақты өсуде. Соңғы 5 жылда бұл көрсеткіш 4 есеге артты. Бүгінгі таңда транзит аэронавигациялық қызмет көрсетудің түсетін кірістің негізгі бөлігін құрайды. 2025 жылы әуе қозғалысы басқару жүйесін жаңғырту үшін америкалық жетекші Лейдес корпорациясымен келісімшарт жасалды. Алдағы 5 жылда аэронавигацияның инфрақұрылымын түгелдей жаңартамыз. Еліміздің әуе кемелерінің паркі осы жылы 9 ұшақпен толықтырылады. Тағы бір қуантарлық жайт, отандық және шетелдік авиакомпаниялар Қазақстанның халықаралық бағыттарын көбейтуге құлықты. Биыл бірнеше жаңа халықаралық бағыттарды ашу жалғасады. Қазірдің өзінде 4 жаңа рейс жұмысын бастады. Бұл қатарда Алматы, Шанхай, Астана, Ереван, Атырау, Ташкент бағыттары бар. Көлік министрлігі қажетті инфрақұрылымды, сервис пен техниканы үнемі жаңартып, нарық пен технологияларға әрдайым талдау жүргізіп отыруға тиіс. Халықаралық азаматтық авиация ұйымының стратегиялық жоспарына сәйкес 2050 жылға қарай жолаушылар саны жылына 12 миллиардтан асады. Мұндай жағдайда біз әлемдік авиацияның жаһандық жүйесіне ене отырып, өз орнымызды иеленуіміз керек. Жаңғырту жұмыстарынан бөлек, биылдан бастап салада цифрландыру мәселесі белсенді қолға алынған. Әуе жүктерін өңдеу үшін ел әуежайларында жасанды интеллект элементтері енгізіледі. Бұл өз кезегінде ұшу-қону кезіндегі процесстерді кедергісіз атқаруға, коммерциялық құжаттарды өңдеу кезінде деректерді енгізуді жылдамдатуға мүмкіндік береді. Шамамен жарты сағатқа дейін уақытты қысқартады. Үкімет отырысында саланы автоматтандыру жағдайы да айтылды. Қазіргі таңда бірыңғай платформаға Қазақстанның 17 әуежайы мен 56 авиатасымалдаушысы қосылған. Кәмшат Мұхамеджан, Ақылбек Есімсейіт, 24 KZ, Астана.